Шымкентке жұмыс сапармен Қазақстан Республикасының премьер-министрдің орынбасары Гүлшара Абдықалықова келді. Сапар барысында Қазақстан Республикасының премьер-министрдің орынбасары жұмыс тобымен бірге қала тұрғындарымен кездесті. Жұмыс тобының құрамында Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі, білім және ғылым министрі, денсаулық сақтау вице-министрі, сондай-ақ инвестициялар және даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық комитетінің төрағасы бар. Елбасының әлеуметтік қамқорлық бағдарламасы жаңа әлеуметтік іс-шараларды ұсынып отыр. Соған байланысты үш бағытта жұмыстар жүргізілуде. Бірінші бағытта ең алдымен әлеуметтік аз қамтылған отбасыларын қолдау және жалақыны өсіру болса, екінші бағыт медицина саласында көрсетілетін қызметтердің сапасын арттыру, баспанамен қамтамасыз ету. Ал үшінші бағыт өңірлердің дамуы. Осы орайда Гүлшара Әбдіқалықова қаламыздың үшінші мегаполис болуымен құттықтап өтті. Осы кездесуді пайдаланып, Шымкент қаласының тұрғындарын жаңа республикалық дәрежедегі статус алуларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Үлкен тарихи өзгерістердің куәсі болып отырмыз. Осы өзгерістер әрине біздің халықтың игілігіне деп ойлаймын. Осыдан 20 жыл бұрын Шымкент қаласына іссапармен келгенімде жарық болмайтын, жарықты бір сағат-сағат мен беретін. Мен ана мүгедектер үйіне бардым. Ондағы біздің аурулар жаңағы бүрісіп, әрқайсысы көрпесін жамылып, я жылу жоқ, я жарық жоқ. Аулада медперсонал қазанға тамақ пісіріп жатқан, сол көз алдына кетпейді. Сол жылдармен салыстырғанда елімізде көп жетістіктер бар. Гүлшара Әбдіқалықова бастаған үкіметтік топ мүшелері ең алдымен халықпен жақын қарым-қатынаста болып, көкейлерінде жүрген өзекті мәселелер бойынша сұрақтарына жауап берді. Қазыналы қария тобының жетекшісі Нысанбек Жұмағұлов оңалту орталығын ашып беруді сұраса, енді бірі баспана мәселесін қозғады. Саламатта ардагерлер үйі салынды. Социалды бізде мәселесі мүмкіншіліктерді жандар үшін оңалту орталықтары, сауықтыру орталықтары салынса, онда өзіміз бос уақыттарымызды барып жақсы игі шараларды ұйымдастырып соларды сіздердің ұйымдастырып берулеріңізді салып берулеріңізге болар еді. Сондай жақсы игі істер бар ма екен? Біздің ардагерлерге арналғанда арнайы біз центр долголетия дейді, сондай орталық біз осы айдың соңына шейін тапсыратын боламыз. Сол жерге келіп тегін спортпен немесе қасыңыздағы достармен. Адрес? Адрес Күлжамовна. Какой адрес там у вас? Дулати 37. Дулати 37 деді. Сол жерден біз үлкен бір ғимаратты жалға алып, тез жасау үшін жасадық. Вице-министр халықпен кездесуге дейін қаламыздағы бірнеше орталықтарда болған. Онда атқарылып жатқан жұмыстардың барысымен етене танысқандығын айтады. Осылайша бір сағатқа созылған кездесуден кейін үкіметтік топтың іссапары Түркістан облысында жалғасты. Гүлжамал Рүстемқызы, Антон Семенов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.